Я, достар, сәлем! Бүгін бізде тағы да распаковка. Мынандай күшті ойыншық алып келдім Ақбаян мен Айымға. Қазір сіздермен таныстырып, осы бұл ше сурет салатын ғой негізі. Әдемі өзінің суреттері бар, осылай шығып тұрады да. Я, неше түрлі нәрсесі бар, қазір көрсететін боламыз. Ал қыздар, ашып көрсетеміз достарымызға. Достар, бізбен бірге болыңыздар міндетті түрде. Айым, не жазу керек бізге? Қалам. Комментарий жазу керек, иә, достар, иә? Екеуің шатасып кетпесін, аха, осындай шықты. Я, шығара беріңдер, бәрін айтып таныстырамыз, құрап алыңдар. Достар, міне мынандай басы бар, бұл жирафчик деп аталады. Аха. Мынандайлары бар, қазір осылардың ішінен қазір ойыншық суреттер шығады, бейне, сол суретті бояп қыздар сурет салатын болады. Ана құрастырып жатыр Ақбаян. Аяқтарын бірінші құрастырамыз. Ақбаян аяқтарын құрастырып болып қалды. Айым да аяқтарын құрастырайын деп жатыр. Қазір көрсетеміз, бізбен бірге болыңыздар. Өте қызықты видео болайын деп жатыр. Қыздар қашаннан бері анашым осындай алайықшы, анашым осындай алайықшы деп жүрген. Ұстайтыны да бар екен. Міне, достар, осындай күшті столик болды. Жирафчикті былай қойып құрып қояды. Молодец. Молодец, Айым да болды. И жаным. Қыздар құрастырып жатыр. Сүртетіні бар. Қыз, мынандайлары бар. Қазір. Оны қай жерге қадайды көрсетіңдерші, қыздар. Қараңдар, достар, вау, свет жанды столиктің. Сенде не шықты қазір? Қазір көретін боламыз. Айым, ой, молодец, Айым мынандай үш дөңгелек дискісін салып қойып жатыр, молодец. Неше түрлі, міне, достар, сіздерге көріне ма? Неше түрлі жануарлар көрінеді. Менде де жануар бар. Кәні салшы ішіне. Свет жандыршы сөйтіп. Свет жанады ғой, сен кімнен? Қатты қылып тұрғызып берейін. Піл шықты ма? Достар, мынау не деп ойлайсыздар? Дельфин, иә? Дельфинчик шықты. Қазір суретті салатын болады. Піл? Аха, әдемі. Міне, достар, біз бәрін әдемілеп, міне Айым пысық өз қарындаштарын бәрін қойды. Айым қазір көрдіңдер ма? Дельфиннің суреті шығып тұр. Дельфин саламын дейді. Иә, Айым? Ал Ақбаянда балапанның суреті шықты, көрдіңдер ма, достар? Қандай күшті ойыншық екен. Канал салыңдар. Сала беріңдер. Молодец, күшті. Міне, достар, қазір қалай шыққанын көретін боламыз. Басқа қалам аласың. Сыртын бүйтіп сызып аласың ғой, қызым, иә? Сол кезде әдемі шығады сызып алсаң. Кәні қандай не шығып жатыр, кән? Өзі қалаған түсімен салсай. Әдемі қалаған түсімен сал. Көк түс боя алмай қалды, достар, сол себепті қара түс деп жатыр. Мына түспен бояп көрші. Бізде бөпеміз жағаласып. Оба, екі аяғы, енді он аяқ болды, енді Иә, и жаным, жаным. Мен қош. Ойыншық қалай сендерге ұнады ма, қыздар? Иә, әдемі. Достар, осылай қыздарға қарап отырмын. Айым өзі қалағанша бояп жатыр. Жаным менің кішкентай сұлу қызым. Ақбаян, жаным, сен не істеп жатырсың? Қазір дельфинді бояп жатыр. Дельфинді бояп болғаннан кейін, достар, сосын басқа нені бояйды. Бұл жерде көкөністер де бар, достар. Көкөністер бар. Одан кейін барып Ақбаян бояй бер, қазір көрсетеміз достарға. Ой, не болды? Басқа не шықты ма? Қазір көрсетеміз. Барлығын көрсетеміз. Басқаша не көрсетеміз қазір? Өте күшті ойыншық екен, достар. Сендер де алып, осындай бояған болсаңдар, комментарийға жаза кетіңдер. Ол бізге өте маңызды. Ақбаян мен Айымды үнемі қолдаңдар, иә, достар, иә? Ақбаян мен Айымға сіздердің қолдауларың қажет. Не қылды? Не қылды? Болмай қалды ма? Қате болса, екінші бетін ауыстырып салақ. Айым, қате болып қалды ма? Артқы бетін қой да, сосын соған әдемілеп, сөйтіп қой да, басқа сурет сал. Вау! Таңдап ал, оңайлау өзі. Ұрыспаймыз. Мен енді мектепке барамын. Иә, Ақбаян мектепке барады, ойлап. Қандай шықты? Тағы да дельфин шықты ма? Қараңдаршы, достар, әдемі дельфин шықты. Сендер суретті күшті сала алатын болсаңдар, достар, бұл сендерге таптырмас дүние екен. Мына жерде Айым басқасын салып жатыр. Бақ, ол көкөніс. Көкөністер ма? Иә. Айым, көкөністер саласың ба? Кән, көрсетші достарға, қалай саласың? Алма. Алма, осы көкөністерді салшы. Қазір мынау не болып қалған сияқты, достар. Міне, құлпынай ау деймін. Жарығы неге аз түсіп жатыр? Достар, міне құлпынай шықты. Айым құлпынай істеймін дейді. Қараңдар. Бұдан кейін не шығатынын көрсетейін сендерге. Алмұрт. Мен құлпынайды бояймын. Алма. Мен құлпынайды бояймын. Құлпынайды ма? Қазір құлпынайға қойып берейін Айымға. Құлпынайын бояй берсін. Осы ғой құлпынай, ә? Қызым, Вау, күшті. Не шықты? Қарбыз. Кән, қарбыз. Вау, достар, міне қарбыз шықты. Енді соны әдемілеп сал. Сыртын салып ал да, ішін боя. Әдемілеп. Айым құлпынайды бояп жатыр. Енді мына жерін жасыл түспен бояйсың. Жасыл түс арқаңда тұр. Жасыл түс. Сұлу қыз, сұлу қыз. Қане, қой, қой. Вау, достар, Айымның құлпынайы өзі сияқты тәп-тәтті, әп-әдемі болып шықты, иә? Молодец. Енді не саласың, қызым? Ол не? Банан ба? А, груша, алмұрт шықты, иә? Алмұртты енді қазір сары түспен салатын болады, Айым. Қыздар әлі бояп жатыр. Бұл ойыншық өте күшті болды. Айым уже түрлі-түрлі жемістерді бояп болды. Мына бөпеміз бізге тыныштық бермей жатыр ше. Ақбаян сұлу қыз қарбыз бояп жатыр. Өзі секілді күшті, әдемі, дәмді, тәтті, сүйкімді қарбыз болып шығады қазір, иә, Ақбаян, иә? Айым енді қараңдар, достар, не шықты Айымда? Пингвин! Пингвин саламын деп жатыр Айым. Ақбаян қарбызын салып жатыр Айым. Қарбыз жегім келіп кетті ғой менің. Мен аяқтадым. Аяқтадың ба? Кәне, Ақбаянның қарбызы дайын болды. Вау, жарайсың, Ақбаян. Өз тәп-тәтті, сүйкімді қарбыз болыпты. Не шықты? Шие шығыпты, достар, қараңдаршы. Кәне, достар, сендерге көрсетіп жіберейін. Талдағы шие. Шие шығады. Одан кейін бір аударсақ, Жүзім. Жүзім. Екінші құлпынай, тыныш. Құлпынай. Одан кейін алмұрт. Сосын Одан кейін алма. Ана бойынша. Алма бояйсың ба? Бояй.